Қайда жүрсің сен? Шай ішіп жүрмін, қара шай. Не қара шай ішесің? Онсыз да өзің қап-қарасың. Бір күн жүрегің де қарайып кетеді, түсіндің ба? Кетші. Қайдағыны айт. Не болды? Не болмады деп сұрамайсың ба одан да? Не болды? Неғып жынданып отырсың? Балаң не істегенін білесің ба? Қайсысына? Санжар ма? Неге Санжар? Сразу. Жәнібек, сен жоқ кезде осы үйде көтеріліс жасады. Қалай көтеріліс жасағанда? Не болды сонда? Жоқ, мен о баланы сен үшін таптым, е? Мен оны 9 ай көтерем, еще маған қарсы шыға ма ол? Не деген тәрбиесіз ол? Мен осы үйді жинаймын, кірін жуамын, тамақтарын жасаймын, жұмысқа шығарып салам, қарсы алып алам. Не мен сонда? Жоқ, енді не істеді ол деген? Не істеді, айтшы аны? Не